Наурыз мерекесі қарсаңында Павлодар жастары киіз үй тігуді үйреніп жатыр. Мұндай шеберлік сабақтары өскелең ұрпақты ұйымшылдыққа тәрбиелейді және олардың бойына ұлттық құндылықтарды сіңіреді. Тарихи деректерге сүйенсек, көшпенділердің негізгі баспанасы болған киіз үй алғашқы сәулеттік құрылысқа жатады. Көшіп қонуға ыңғайлы, жазда салқын, қыста жылы. Алғашқы шеберлік сағатқа қатысқан ассамблея жастарын киіз үйдің жасалу тарихы қызықтырды. Юрту собирать не трудно, очень даже. Киіз үйді жинау қиын емес екен. Маған өте қызық болып тұр. Өйткені өзім құрылыс саласында жұмыс істеймін. Жалпы киіз үйдің шегесі құрастырылатыны таң қалдырды. Керегенің түйіскен жері қайыспен байланған, ал уықтың керегеге бекітілетін жағына уықпау өткізіледі. Шаңырақтың түзу әрі берік болуы ол уыққа байланысты. Шебер Әжібек Асенұлы тұрмыста жиі қолданатын кереге шаңырақ сөздерін кейін ұрпақ біле бермейтінін айтады. Сондықтан әрбір шеберлік сағатында киіз үй жабдықтары туралы әңгімелейді. Ата бабамызда ертеде темір тесек болған жоқ. Сондықтан тері ағаш қолда болды. Сонда киіз үйдің 90% киіз тері малдан алынған. Содан кейін ағаш. Ана уығы керегесі талдан жасалған. Қазір енді міне біздің киіз үйге шетелдер де қызығып отыр. Рухани тимбилдинг десек болады, себебі киіз үйді жинау үшін кем дегенде бір 5-6 адам қажет. Биыл ғана бірінші рет осылай бастап жатырмыз. Бұны енді бір дәстүр ретінде жыл сайын наурыз айы бойы осылай жастарға аманшылық болса үйретеміз. 8 қанатты киіз үйді жастар 1,5 сағатта жинап шықты. Ұйымдастырушылар келешекте шеберлік сағатты табиғат аясында өткізуді жоспарлап отыр. Енді аймақтың белсенді жастар мен волонтерлар қатысуға ниет білдіріпті. Көненің көзі болғанымен әлі күнге дейін құндылығын жоймаған асыл мұрамызды кеңінен дәріптеу басты мақсатымыз, дейді олар. Қарлығаш Қасиетова, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар.